Электр қуаты болмаса, шайды іше алмайсың, теледидар көрмейсің, компьютермен жұмыс істей алмайсың. Бір сөзбен айтқанда, жарықсыз тірлік жоқ. Иә, осындай кезде желден қуат алатын қондырғының орны бөлек. Жапан түзде жалғыз күн кешіп отырған бір отбасы осы істің көзін тапқан. Ешкімнің көмегінсіз, әрі шығынсыз, ең бастысы тегін электр қуатына қарық болып отыр қазір. Жамбыл облысының Тамда ауылында болып қайтқан Ғани Қалмахановтың репортажы. Қарт-қаратаудың етегі әуелден ақ мал баққан шаруаға жайылым екен. Сылдырап аққан өзен суы көк майсалы жайылым. Ал енді жыл он екі ай үздіксіз соғып тұратын самал желде малша ауылдың тұрмысы мен тіршілігінің түзелуіне сеп болып отыр. Биік төбеге орнатылған қондырғының құрылысы қарапайым, асқабақ тәріздес темір қалқаншалар желдің екпінімен айналып генератор арқылы аккумуляторға қуат жинайды. Өндірілген энергия қоражай мен баспананы толығымен жарықтандыруға жетеді. Ең бастысы пайдаланатын қуатың тегін. Жел тұрмай қалған тынық күндері жаңағыдай өзі бойына жинап сол энергияны береді. Ол энергиясы бір 12 сағат, 14 сағатқа жетеді желсіз күні. Жапан түздегі жалғыз үйге мұндай қондырғыны орнатуға сеп болған жұмыспен қамту бағдарламасы. Шырынкүл Әбітаева мемлекеттен алған 1 миллион теңге несиеге алғашында 50 қой сатып алды. Жаңалыққа Жаны Ғұмаржан бірден жел стансасын орнатуға бекінді. Іле-шала қондырғыны жасап шығаратын мекемеге тапсырыс беріп, ондағы мамандар ұзатпай өздері келіп орнатып берді. Талай жыл қараңғылық құшағында күн кешіп келген отбасының содан бері тірлігі ширап, тұрмысына сән кірген. Мал төлдегенде тегі жақсы болды. Түнде базға жағып қоямыз, қоздық ту салып. Бұрын лампамен жүретін, қазір жарық жөп деуі жақ. Күндіз түні свет. Балашағамызбен, немеремізбен телевизорымызды көріп, тегі жақсы болып қалды. Бүгінде Шырынкүлдің елден ерексіне қызыға қарайтындар көп, ал оның өзі болса, шаруашылығын әрі қарай кеңейтуді ойластырып жүр. Жамбыл облысынан Ғани Қалмаханов, Тимур Желхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.